Мен Түркістан облысы, Сайрам ауданы, номер 27-ші Аққала жалпы орта мектебінің 6-шы сынып оқушысы Расулматова Нафасат. Аққулар ұйықтағанда. Өзен де жоқ сыймаған арнасына, жылға да жоқ даламен жалғасуға, таста тұнған жаңбырдың тамшысындай қалай біткен мына көл тау басына, мөлдірейді, қарайды қарғашынға. Жалғыздықтан жамандық бар ма сірә? Қанша ғасыр өтті екен, қанша заман, қанша ұрпақ кетті екен, қаншама адам, қанша шырша өсті екен, құлады екен, жетім көлге қараудан шаршамаған, жетім көлден су ішкен қанша марал, қанша киік қалды екен сай-салада, қанатынан үзілген ән самала, қанша аққу кетті екен аңсаған ән. Ортаймаған жетім көл толмаған да, болған өмір ұқсайды болмағанға, сызат та жоқ бетінде, сызық та жоқ, айдынына аққуы қонбаған ба, қызғыштары қиқулап қорғағанда, сорлағанға ұқсайды сорлағанға, шүрегейлер айдынын қорғағанда, көк құтандар қанатын қомдағанда, беу дүние-ай, аққулар оралғанда, айдын көлдің иесі жол алғанда, жетісіп бір жетім көл қалушы еді-ау, тынушы еді-ау теңселген қара орманда, таянғанда аққулар қонар маңға, басушы еді-ау байызын бар арманда. Қанатынан аққудың балапандап, ән ұшатын сымпылдап таң атарда, сүйінші бер дегендей бір толықсып, сыбырлайтын жетім көл Алатауға. Тына қалып бұлбұл да жағаталда, қарайтұғын айдынға, ақ отауға. Таң мен күннің арасы таянғанда, таудың басы алаумен боялғанда, тірілетін таудағы бар тіршілік қанатынан аққудың оянған ба? Көмейінде тәтті үні былай қалып, жағаталда жас бұлбұл тұр ойланып, жетті аққулар түгендеп жетім көлін, жағалауда ұшып жүр шыр айналып, бірден көлге қонбайды құлай барып. Сондай-тұғын аққулар сондай-тұғын, асығыстық оларда болмайтұғын, қомағай көк құтандар секілденіп, жалп етіп жағаға кеп қонбайтұғын. Әлдилеп ақ төсінде бермей тыным, ақ айдын ақ мүсінін тербейтұғын, бұл көлге мылтық алған саятшы емес, тірі жан аяқ басып келмейтұғын. Аққулар аман-есен қайтқанынша суына жетім көлдің шөлдейтұғын, суымен сырқаттарын емдейтұғын. Ұрпақтан ұрпақ алып жалықпастан, сондай бір дәстүр барды жарық шашқан. Заманнан заман өткен жаңарған жұрт, аққуын айдын көлдің налытпастан, дәстүрін аттамаған анық басқан. Сондай бір дәстүр барды жарық шашқан, бір ұрпақ бір ұрпаққа алып қашқан. Қайсы бір қиын қыстау ай күндерде шойырылтып түссе дағы қайғым белге, алаңсыз аққуымды атпасын деп, жатқа да дастарқанды жайдым төрге. Аққулар ұйықтағанда айдын көлде. Оралмады аққулар осы маңға.